Şaş şayu kanday kesapat karındıratını bilesiz be? Janınızda jürgen jügitler de sizden şaşınızı jayıp jürgeninizde koş görmeydi. Şaştı jayıp jürge bulmaydın bärimiz de jaksı bilemiz. Sonda da jayamız. Nege? Bir gana sebebi var. Ol sen. Jayılgan şaş ajarın aşıp, özün ädim etip körsetedi. Bol, bugünkü kara gözlerimizin tsinigi. Bırak, şaşın jayıp jürgen kızlarımızı körgen apalarımız suuk karaydı. Jaraydı. Olar könenin közü. Eskinin adamı. Дегенмен, жаныңызда жүрген жігіттер де сіздің шашыңызды жайып жүргеніңізді қош көрмейді. Өйткені, шашын жайған қыздың тәрбиесінде ақсақтық бар екенін ұғынады. Ешқашан, ешкімнің әкесі қызының шаш жайып жүруіне рұқсат бермейді. Бірақ қарсылыққа қарамай, тәртіпке бағынбайтындардан бойын аулақтайтын жігіттер тап сіздің жаныңызда жүр. Осындай жағымсыз көрініске сізде, біз де күнде куә болып жүрміз. Бүгінгі қоғамдық көліктегі мына оқиға маған үлкен ой салды. Тек маған емес, ең бастысы, сондағы отырған біраз қыздарымыздың санасына сіңсе деген үміт бар. Таңғы 8-де қоғамдық көліктің ішінің қаншалықты кең екенін қоғамдық көлікпен жүретіндер жақсы біледі. Орындықта отырған апай жандағы қызға бір емес, бірнеше рет ескертті. Аяғы денесін көтере алмай ма? Әлде басын олай-бұлай бұрсам көрікті көрінем дей ме? Әйтеуір тыныш тұра алмады. Баратын жеріне де естімеген әңгімесі қалмады. Артында тұрған ағайда, басыңды бұра бермеші қарағым. Аузыма шашың толып қалды ғой деп ескертті. Бұған бақырайып қараған қыздың жанарынан жасқануды көрмедім. Сонда әлгі апай қыздардың шаштарын жайып жүруі жаман ырым екенін, жамандық тілеп жүргенін, отбасына қасірет әкелетінін айтып салды. Бұған да пысқырып жатқан бойжеткендер жоқ. Әңгіме үлкендердің ақылымен, кеңестерімен әрі қарай өрбіді. Шаш жайған сұлуымыз аялдамадан түсіп қалса да, апаларым тоқтаған жоқ. Қызым, саған айтамын, келінім, сен тыңда дегені болу керек. Өйткені, бұл көлікте ұзын болмаса да, қысқа шаштарын жіберіп алғандар да отырды. Өзім 6 бірде қыз өсіріп отырмын. Аллаға шүкір деді, бір кезде бейтаныс әжей. Қазір қыздарым немересі өсіп өнді. Шашын үнемі өріп жүретінмін. Әсіресе ас үйге келіндер тұрмақ, қыздары да орамалсыз аттамайтын. Үйіндегі кілемнен бір тал қыл таппайсың. Кейбіреулердің нанның арасында шұбатылып шаштары жүреді. Кәне, кім жоққа шығара алады екен? Сөздері өзінен аса алмайтын апалар көбейді. Айтарға ақылы, үлгі болар тұрқы жоқ. 60-тағы апа да, 6-дағы қызда шаштарын бойып, жарысып жаятынды шығарды. Бұрынғы қыздарымыз тонып тұрған тазалықтың үлгісі еді, шіркін-ай. Біле білсеңдер, шаш жамандықты да, жақсылықты да шақыра алады. Ұзын шашты екі бұрым етіп беріп қойса не болады екен? Екі бұрымның беретін мағынасы тереңде. Мұны түсінер түйсік болса ше. Екіге жарылған ұзын бұрым қыздың адал жар және аяулана екенін білдіреді. Шаштан не деген тылсым күш бар? Сіздің бойыңыз шаштан қуат алады, нәрленеді. Тәніңіз бен жаныңызға сұлулық сыйлайды. Рухани күшке кенелтеді. Шашқа ең құнды, ең бағалы зат ретінде қарау керек. Шашта сіздің бар құпияңыз жасырылады. Оны жаныңызға жақын жандармен ғана бөлісу керек. Шаш ұзынның пайым парасаты, сана сезім артады. Ұзын шаш нәзіктіктің, сұлулықтың нышаны. Шаш сіздің саулығыңыздан дерек береді. Сыртқы қолайсыздықтардан сақтанған шаш әдемі, қайратты, жылтыр болып өседі. Мен бәріңе орамал байла деуден аулақпын. Бірақ ұзын шашты сәндетіп өруге, жинақ етіп түюге болады ғой. Көңілдеріңе тимесін. Шашты кейуі өлген әйел жаяды. Шашын жайып жоқтау айтады. Шаш жаюдың мәні арымнан, абыройымнан айрылдым. Қосағымда жалдан арашалап ала алмай қалдым деп қайғырады. Шашын жайған қыздан ешкім жинақылықты, тәрбиені көрмейді. Оларға жеңілтек, салақ деген атақ беріледі. Сондықтан да шаштарыңды жаймай-ақ сұлу болуға, әсем көрінуге болатын біле жүріңдер деп ақталды әңгімесін айтқан бейтаныс апай. Бір сәтке шашы жайылған қыз бен шашы жиналған қызды көз алдыңызға елестетіңізші. Қайсысы сұлулықтың символы болып көрінеді? Өзіңіз баға беріңіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.